Павлодар облысындағы зауыттардың бірінде өндірістік орындағы жарақаттанудың алдын алу мақсатында жол картасы әзірленіп қабылданды. Жаңа құжат қызметкерлер мен қызмет берушілерге қандай мүмкіндіктер береді? Келесі сюжетте толығырақ. Павлодар облысы кәсіподақтар орталығы аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің төрайымы Дина Айтжанова Казхром трансұлттық компаниясы филиалы Ақсу Ферохром зауытындағы бастауыш кәсіподақ ұйымы төрағасымен кездесті. Жиын барысында ағымдағы жылы қабылданған өндірістік жарақаттанудың алдын алу бойынша жол картасының орындалуы сөз етілді. Бізде өндірістік кеңес құрылды. Оған 93 техникалық инспектор кіреді. Арнайы иісперлет жұмыс орнын аралаймыз. Зауытта қауіпсіздік техникасы бойынша көптеген жұмыс жасалады. Жұмысқа орналасқанда барлығы оқытудан, инструктаждан өтеді. Қауіпсіздік техникасымен танысады. Приемка одежды, спецодежды. Айта кетейік, қазіргі таңда өңірдің кәсіпорындарында өндірістік және зиянды қауіпті еңбек жағдайлары бар жұмыс орындарын азайту мақсатында жол картасы әзірленіп қабылдануда. Бұл тәжірибе тиімді. Басқа да кәсіподақтық ұйымдарға осы жол картасын әзірлеп жасауды ұсынып жатырмыз. Өңірде аймақтық деңгейдегі аталмыш жол картасы болды, бірақ жергілікті деңгейде алғаш рет қолға алынды. Нәтиже болады деп сеніп отырмыз. Өйткені жол картасы еңбек жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Айта кетейік, кәсіподақ бар кәсіпорындарда еңбек қауіпсіздігі мен оны қорғау бойынша 840 кеңес құрылды. Облыста жыл басынан кәсіпорындарда 50 жазатайым жағдай тіркеліп, 54 адам жарақат алған. Самал Қалиқызы, Ертіс телеарнасы.